Транзиттік әлеуетті пайдаланғанның табысы толағай. Сондықтан мемлекет басшысы әлемнің тораптық транзиттік нүктелеріндегі көліктік логистикалық хабтар тәрізді елімізде қазіргі заманғы кәсіпорындар құруды тапсырған болатын. Елбасы пәрмен берді, атқарушы билік атқа қонды. Нақтысы бізде ұлттық көліктік логистикалық оператор жасақталмақ. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының жиынына қатысқан премьер-министр Серік Ахметов биыл ұлттық оператордың құқықтық базасын құруды тапсырды. Көліктік инфрақұрылымның көкжиегін кеңейтуге көптен көңіл бөліп келеді. Инфрақұрылымның игілігі қандай? Ұлттық компанияның ұлы жолындағы ұтымды жұмысы туралы келесі бейне материалда. Теміржолшылар табыстың тайғазанын тасытты. Өткен жылы болат жол бойымен 19 миллион жолаушы тасымалданған. Бұл алдыңғы жылдағыдан 14% артық. Жүк айналымында да жақсы көрсеткіш бар. 235 миллиард тонна жүк жеткізілген. 2011 жылғымен салыстырғанда тасымалдың бұл түрінің 5,14% артқаны. Өткен жылы атқарылған жұмысты қорытындылаған ұлттық компания президенті Асқар Мамин жемісті еңбек салаға бөлінген көп көңілдің арқасы екенін айтады. Жетіген қорғас жолының құрылысына үлкен назар аударды. Өткен жылы құрылыстың аяқталуын тексерді. Астанадағы электровоз шығару зауытын іске қосты. Астана жаңа оқу орталығы көліктегі технология орталығын пайдалануға берді. Екі жаңа жолдың құрылысына бастама берді. Есептей келсек, болат жолдың берекелі қызмет етуіне бағытталған бір жылда 9 зауыт іске қосылды. Бұл жұмыстар арқылы Қазақстан темір жолы индустрияландыру көшбасшысына айналды. Ұлттық компания былтыр екінші мәрте алтын сапа сыйлығын иеленді. Компания алда да жолаушы тасымалын жақсарту, темір жол көлігі базасын озық технологияға сай жабдықтау жұмыстарын жалғастырмақ. Сондай-ақ көліктік логистикалық терминалдар желісін республикадан тыс Қытай, Иран, Қара теңіз жағалауы мен Балтық мемлекеттермен байланыстыруды да межелеп отыр. Ұлттық компания үнемі жолаушыларға қызмет көрсетуді жетілдіріп, жүк тасымалының сапасын көтеруі керек. Сіздердің қызметтеріңіз экономиканың барлық саласына да әсерін тигізеді. Бір сөзбен айтқанда, компания ел экономикасын дамыту үшін сапалы, жүйелі, табысты жұмыс атқаруы тиіс. Өткен жылы атқарылған жұмыстарға оң бағасын берген премьер-министр компания базасында ұлттық көліктік логистикалық операторын жасақтау жөнінде тапсырма берді. Сондай-ақ жиында Ақтау халықаралық портын акционерлік қоғам ретінде қайта құрып, ұлттық компания басқаруына беру туралы айтты. Тағы бір міндет бірыңғай экономикалық кеңістікке кіретін мемлекеттердің көліктік логистикалық компанияларын біріктіру жобасын жеделдету қажет. Осылайша еліміздің терминалдық желісі Ресей, Еуропа, Парсы шығанағы экспорттық бағдарларын қамтымақ. Бибігүл Ғаділбекқызы, Саясат Дүйсенбиев, Ұлттық арна.